Адвокаттардың мәртебесін көтеріп, прокурорлармен теңестіру керек. Сондай-ақ мемлекеттік құпияға жататын қылмыстық істер бойынша адвокаттарды сайлау мәселесін шешу қажет. Еліміздің адвокаттар қауымы қылмыстық іс жүргізу кодексіне осындай өзгерістер енгізуді ұсынып отыр. Айта кетейік, кодекске толықтырулар мен өзгертулер енгізу жыл басында басталған болатын. Заңды құжатты халықаралық талаптарға сай ету үшін әділет министрі Берік Имашев бастаған алқалы топ бүгін шетелдік сарапшылардың да пікірін тыңдады. Франция, Австрия елдерінің тәжірибесіне сәйкес, енді біз біздің елде де адвокаттардың өкілеттіліктері кеңейеді. Яғни бұдан былай адвокаттар өз жұмысы үшін ақыны қылмыстық қудалау органынан алмайтын болады. Тиісінше мүдделі тараптың тәуелділігінен құтылады.